Қазақстанда 2020 жылға қарай халықтың 95% мемлекеттік тілді меңгеруі тиіс. Бұл меже осыдан 8 жыл бұрын қойылған, бірақ биылғы ресми дерек бойынша отандастарымыздың тек 3-тен 2-сі қазақша білетін болып шықты. Жақында ғана өткен ассамблеяның кеңесінде Нұрсұлтан Назарбаев елдегі қазақ тілін тегін үйрететін орталықтардың жұмысына күмән келтірген еді. Тіл орталықтарының статистикасына сүйенсек, соңғы 10 жылда 500 000-нан астам адам қазақ тілін меңгерген. Тіл үйренушілердің басым бөлігі мемлекеттік қызметкерлер. Жыл сайын бір орталықты қаржыландыруға орта есеппен 100 миллион теңге жұмсалады. Алайда мұғалімдердің жалақысы төмен. Комитет төрағасы Әділбек Қабаның пікірінше, айлықты көтермей жұмыс өрге баспайды. Қазіргі уақытта сол 41 мыңның төңірегінде аргетсе сол бір әр жердің өзінің ерекшелігіне қарай тағы да кішкене-кішкене көбірек болуы мүмкін, бірақ 41 мыңға мұғалімді ұстап тұру өте қиын қазіргі уақытта. Елордада жеке тіл үйрету орталығын ашқан Владислав Теннің сөзінше, біздегі қазақ тілін оқыту әдістемелері тым ауыр, сол себепті көпшілігі сабақтарды түсіне бермейді. Әйтпесе елімізде тілді меңгеріп алуға ынталы азаматтар өте көп дейді. Орыс тілді, как его, прослойка общего мозга, көмектесуіміз керек. Академиялық түрде. Бір жүрінде, бәрін өреге сөйлет көзге болады. Бір жыл ішінде? Бір жыл ішінде. Қалай? Қалай? Методикамен. Шет тілі ретінде өреге қазақ тілін. Сөз бәрін салыстырып, орыс тілімен салыстырып. Ғалымдардың зерттеуінше, әрбір екі апта сайын әлемде бір тіл жер бетінен жойылады екен. Ал 21-ші ғасырдың аяғына қарай қазіргі 6 000-нан астам тілдің тең жартысы мүлдем қолданылмайтын болады. Онымен бірге сол ұлттар да басқаларға сіңіп кетпек. Бұл қорқынышты сценарийдің кейіпкері болып кетпеу үшін билік те халықта басты құндылығын дәріптеп, өз шыңды ұстап тұруға атсалысу қажет, дейді сала мамандары. Шерхан Жамбулұлы, Дархан Әлбек, ұлттық арна.